уақытысында жасау керек деп ойлаймын. Мына әсіресе телевизиялық журналистика уақыттың қалай өтіп кеткенін аңғартпай қалады. Сондықтан егер өзіңізді сүйген жігіт қасыңыздан табылып жатқан болса, өзіңізге сөз айтып жатқан болса, сөзін қайтармаңыз. Уақытылы күйеуге шығып, уақытылы балалы болуды да ойлау керек әйел заты болғандықтан. Мен өзім сәл кешеуілдеткеннен кейін айтып отырмын, басымнан өткеннен кейін айтып отырмын. Мен қазір бір ғана баланың анасымын. Мен егер өмірді қайта бастасам, бір ғана өкінішім бар. Баланы көбірек туар едім деймін. Бірақ сол жұмыспен айналып кетіп, бірақ қана баламен қалып отырмын. Сол ғана бір өкінішім. Сондықтан осы жағын қыздар жұмысты істей жүріп, жан жағыңызға қарай жүріңіздер. Жақсы көрген жігіттің сөзін қайтармаңыздар, құлақ асыңыздар. Өзіңіз жақсы көру, Ақұштап Бақтыгерееваның сөзі бар ғой, өзі сүю қыздардың соры ғана дейді. Сондықтан сізді сүйіп тұрған жігітке сәл назар аударсаңыз, сіздің өміріңіз гүлге, жақсы